Барлығына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрлан Қалам. Бүгін біз, достар, Ля Мадригуэра дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Бұл ойында, достар, біз осындай бір аюға ойнайтын боламыз. Мынау аю ма, не мынау? Не мынау, достар? Денесі бәрі жүн, жүн ба, не мынау, достар? Мына или тігілген ба? Опа, қараңыздар, мына мен управлять етіп жатырмын, достар. Қараңыздар, мен мышкамен айналдырған сайын о да тоже басын айналдырып жатыр. Достар, қызықты ойын секілді, күлкілі ойын секілді. Сол себепті қазір бірге ойнап көретін боламыз. Бүгін, достар, хоррор емес, бүгін қорықпаймыз. Бүгін жай ғана көңіл күйімізді көтеретін боламыз осы ойынмен. Кеттік. Ал, «Click to start» деп тұр, достар, бізге. Ал, басамыз. Ал, опа, ойын басталды. Не істеу керек маған? «It's a perfect time for» бірдеңе дейді. Мәссаған, оқып үлгермей қалдым. Маған не істеу керек, достар? Маған ана тортты алу керек па сонда? Так, достар, қалай аламыз? Достар, мен қолым жетпей жатыр ғой ана тортқа. А неге мен орнымнан тұрмаймын, достар? Соншалықты ерініп тұрмын, что тұрғым да келіп тұрған жоқ қой. Жақсы, мына, так, банкіні алайық та, банкіні лақтырайықшы. Ал, хоппа, мәссаған, сынып қалды. Так, екінші банкі. Мынау біздің не ма мынау, бал ма, достар? Иә, мынау бал болса, значит, аю ғой, достар. Мынау, опа, лақтырамыз. Мәссаған, құлап қалды. Так, тоқта, тоқта, тоқта. Мынаны ұстаймыз, мынаны ұстаймыз да, мынаны да лақтырамыз. Е, дұрыстап лақтыршы ше, аю. Ей, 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 сындырып тастадым. Бүкіл балдарың кетіп қалды ғой. Ё, жеймін ғой ана балды. Ә, торт, тортты қалай аламын? Ё, не ойын, достар? Е, қызық ойын сияқты, достар, маған уже ұнап жатыр. Мына диванда отырғаны Бенді есіме алады менің, білмеймін не екенін. Бенді тоже өйстіп отырған сияқты еді ғой креслода. Рді басамыз, қайтан бастаймыз, достар. Так, мына жол, давайте ана жанымызда тұрған нені алып көрейікші. Опа, ана алдым. Так, оп, е, мынау физика бар екен ғой мына ойында. Тоқтан, тоқтан да, тез лақтыратынды білемін енді мен. Хоп деп тез лақтырсам, бұ да тоже тез жібереді екен. Мәссаған, о, алдым, қараңыздар. Мәссаған, алдым, қараңыздар. А, мен тартатын шығармыз да. Но мен қалай тартамын мен? Но мен қалай тартамын мен? Ей, мынаны лақтырсам, не болады? Ей, ұстап ал. Хоп. Йо, ана жаққа кетіп қалды ғой менен. Екінші қолым қайда? Екінші қолыммен неге алмайды, достар? Тек қана неге бір қолыммен алып жатыр? Мәссаған, мынау қиын екен ғой мынаның управлениесі. Бірақ не қиын емес екенін білесіздер ме? Тинькоффтан Black дебеттік картасын рәсімдеу қиын емес. Достар, Ресейге барсаңыз, ең бірінші қиындық не екенін білесіз бе? Құжат, тіркеу, ақша аудару. Сол үшін Т-банк шетелдіктер үшін ең үздік банк болып танылған. Өйткені олар нақты біздің жағдайды жақсы түсінеді. Мысалы, жақында олар Black дебеттік картасын шетелдіктердің өздеріне таңдауға берген. Соның нәтижесінде диодтары бар жанатын осындай карталар шыққан. Менің ойымша, өте әдемі. Сіздерге қалай? Енді ең маңыздысы: бұл картаны алу үшін Ресей азаматтығы да, жергілікті нөмірде қажет емес. Оңай рәсімдей аласыз. Оның үстіне бұл жай ғана карта емес, бұл толықтай экожүйе. Мысалы, биометрия тапсыру керек пе? Бұрынғыдай кезек жоқ. Сим карта рәсімдеңіз, банк өкілі өзі келіп, бәрін бір кездесуде жасап береді. Қазақстанға ақша жіберу керек пе? Барлығы өте оңай. Қосымша арқылы бірден, ұлттық валютада және комиссиясыз. Про жазылымын қоссаңыз, тегін байланыс, жоғарғы лимиттер және жинаққа пайыз аласыз. Картаны белсенді қолдансаңыз, несие картасын алу мүмкіндігі өседі. Қосымша және қолдау қызметі 24/7, бірнеше тілде, кез келген уақытта көмектеседі. Достар, Ресейде бәрін қиындатпай, оңай жасағыңыз келсе, Black картасын рәсімдеп қойыңыз. Сілтемесі мен сипаттамада қалдырамын. Барлығына сәттілік. Мына шкафты аша аламын ба мен? Мына шкафты аша аламын ба? Аша алмайды екенмін шкафты. Достар, бізге мынаны алу керек те, астынан тарту керек сияқты менің ойымша. Опа, қараңыздар, астынан тартып жатырмын. Ей, ей, тортым кетіп қалды ғой менің, тортым кетіп қалды. Тоқта, тоқта, ей, торт. Мәссаған, тортымның тас талқаны шықты, достар, тартамын деп. Мә, болды, достар, болды, қолымнан келмейтін болды. Банкілер не үшін керек сонда? Банкілермен не істеуім керекпін сонда? Лақтырамын ба просто? Давай, аю, алшы. Қолың жетпей ма? Қолың жетпей ма? Не мынау? Ей, қолың жеткіз, давай. Ей, давай. Қолым жетпей жатыр, достар, неге? А, міне, қолым жетіп тұр, нормально, мына жол жетіп тұр. Тағы да бір рет алып көрейік, кеттік. Ал, астына тартамыз асықпай. О, міне, жақсы айналдырып кеттім, достар. О, о, міне, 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 жақсы келе жатыр. Міне, міне, міне. Мәссаған, торт құлап қалды. Тоқта, бірінші давайте банкілерді жолдан алып тастайықшы. Банкілерді бірінші жолдан алып тастау керек. Опа, сындырдым ананы. Аккуратно тартамыз. Блин, мына банкі тұр ғой, банкіні не істеймін мен? Ой, тоқта, ей, торт құлап қалды. Бәс, бізге мынаны мына жерге қою керек, спокойно ала алатындай қылдырып. Банкілерді бірінші сындырып тастау керек, достар. Ей, неге мен қолыма жабысып қалды мына банкі? Ей, мен қолымнан жібере алмай жатырмын мына банкіні. Е, қолымда жабысып қалды, достар, банк. Ей, жібер деймін қолымнан. Ей, ей, қолыма жабысып қалды ма, не мына, клей ма, не мынау? Ана банкіні сындыру керек, достар. Ей, қайда лақтырдың сен? Так. О, міне, сындырдым, сындырдым, сындырдым. Енді мынаны алу керек. О, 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 енді, достар, енді қолымнан келетін сияқты. Ал, давай, жайлап тартамыз, тихо, не спеша тартамыз. Достар, соншама еріншек болған қалай ол? Достар, бүйтіп қиналғанша да, тұрып просто ала салған оңай сияқты ғой. Давай, жүріп жатыр ма? Алға қарай жүріп жатқан жоқ па? О, тартып келе жаттым, достар, нормально, қолымнан келе жатыр. Йо, достар, кішкене қалды, кішкене қалды. Қазір қолымнан келеді уже. Болды, болды, достар, кішкене қалды. Сәл тартамыз, сәл тартамыз. Қатты күш жасамау керек ең бастысы. Давай, енді қолмен алшы енді. Жарайды, болды, алып қойдым. Енді қолмен аламын ба? Давай. Е, қолым жетпей жатыр, қолым жетпей жатыр. Жақсы, тағы тарту керек, тағы тарту керек, достар, кішкене алға. Ал, енді көрейікші. Ал, ей, ей, неге артқа кетіп қалды қайтадан? Ей, неге артқа кетіп қалды қайтадан? Ива, бірнеше сантиметрге артқа кетіп қалды ғой қайтадан. Е, анау издеваться етіп отыр ғой менімен. Мен қайтадан өз орнына қойып тастадым ба? Не істедім мен? Торт қазір тарелкасынан түсіп қалатын сияқты менің ойымша. Е, торт тарелкасынан түсіп қалды уже. Чуть чуть тартамыз. О, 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 нормально. Тағы кішкене. О, әкелдім, әкелдім, әкелдім. Енді қолмен алу керек. Қолмен қалай аламын енді? Алшыш қолмен, йо, алшыш қолмен. Е, неге қолым мына жаққа итермейді? Неге қолым мына жаққа итермейді? Не болып кетті мынау? Е, қолды алшыш. Ой, ой, торт, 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 тортым кетіп қалады қазір. Қазір торт құлайды ғой. Неге қолым мына жаққа жіберіп тұр ол? Мына жаққа жіберші. Давай, аю. Ей, торт құлады, йо. Е, жынды қылатын болды ғой мына ойын адамды. Давайте мына жолы аккуратно істейік, достар. О, қараңыздар, қалай сындырып тастадым. Аккуратно тартамыз. Блин, торт құлайын деп тұр, қараңдаршы, шетінде тұр ғой. А! Мына жол мен қолымнан келетін сияқты. Давай, қолым жетпей ма? Жетпейді екен қолым. Ей, ей, не істедің сен? Йо, мынаны, мынаны, мына тортты алу, достар, азап екен. Мынаны тарту оңай деп ойласаңыздар, сіздер қателесесіздер. Ей, торт, мына мусорларды бүйтіп шартып тастау керек сияқты. Иә, мына қараңдар, мына мусорларды, қоқыстарды бүйтіп итеріп тастау керек, әйтпесе олар қазір мешать етеді жолда. Тазалап алу керек, достар, жолдарды. А, міне, міне, осылай, осылай, осылай. Болды, енді тартамыз. Так, аккуратно, аккуратно. Ей, кішкене қалды, мына қарашы, жетпей жатыр. Давай. О, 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 қолымнан келді, достар. Енді алайық. Ал енді, давай, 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 алшы, ё-моё, алшы. Неге ала алмай жатыр анау? Неге тартпай жатыр? Ту, ебаный. О, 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 давай, алшы, ё-моё, алшы. Неге қолын ана жаққа жіберіп тұр ол, түсінбеймін мен. Ау, алдында тұр ғой, алшы, ё. Неге алмайды мынау, достар? Сен бұйырмасын, неге алдында тұрған нәрсені алмайды бұл? Ей, алдында тұр ғой торт, қалай алмай жатсың? Ай, достар, қолын неге бүйтіп тұр мына жерде? Торт мына жерде тұр, қолын өйстіп тұрған несі? Өлә, түсінсем бұйырмасын, не істеу керек бұл ойында? Бәлкім, мына вилкамен алмаймын ба? Қазір көру керек, достар. Мына жол қазір вилкамен алып көремін онда. Бәлкім, вилкамен просто тығатын шығар да. Ал, давай, енді көрейік. Так, о, алдым. Осылай ма енді? Оңай екен ғой. Болды ма? Че за фигня? Осыны жасай алмай отырмын ба бағанадан бері? Ойнағаныңызға рахмет, достар. Мен ойласам, маған мына айырма не, мына вилка ма, осымен тартып, сосын қолмен алу керек шығар деп ойласам, оказывается, сол осы нәрсемен де ала салуға болады екен ғой. Уф, шаршатты ғой мына ойын, базар жоқ. Достар, банағы ойын қысқа болғасын, біз қазір тағы да бір ойынды ойнайтын боламыз. Бұл ойынның аты Burning Snow, яғни қазақша аудармасы өртеніп жатқан қар, жанған қар, қалай сонда? Короче, давайте, достар, кеттік. Ал, плей, ойнайық. Ал, қызық болатын шығар деген ойдамын. Бұл енді хоррор, хоррор ма, білмеймін даже, достар. Хоррор болс, хоррор ма, хоррор емес пе? Короче, достар, не ойнап жатқанын өзім де білмеймін бұл ойын. Білмеймін, көз көреміз. Иә, осыны көріп қалдым, қызық көрінді маған. Қазір бірге ойнап көретін боламыз. Ну не, мысық па, не мынау? Жақсы, так, сөйлесеміз бе? О, алдымызда костер, алдымызда мысық. И че, не істеу керек маған? Сөйлесейік. Talk. А, бізге, иә, от жағу керек дейді. От жағу емес, ана фейерверкті жіберу керек дейді бізге. Сосын, а, солай бізді таба алады. А, біз сонда жоғалып кеткен бір адамдармыз па? Шықпай тұрып, өліп қалмай тұрып, иә, бізге фейерверкті жіберу керек. Спичка бітіп қалмай тұрғанда, қатып өліп қалмай тұрғанда, бізге фейерверктерді жіберу керек. Аха, иә, тездету керек. Алға қарай жүріңіз, мен күтетін боламын. Қайда бару керек сонда маған? Маған фейерверкті жіберу керек па? Жақсы, кеттік. Ал, қыс, достар, қысқы тема. Ну не, біз сонда бір жоғалып кеткен, адасып кеткен бір адамдармыз да. Соған қарағанда, бізге фейерверкті аспанға жіберу керек бізді тауып алу үшін. Жақсы. Қызық ойын сияқты. Көрейік ал. Мынау кім тағы? Чё за? Ну, не тұр мына жерде? Спичкілерді ал дейді. Окей, ладно, спичкілерді аламыз. Алдым ал. И чё? Біреуін алдым, бірнешесін алдым мен. Енді, а, осымен жағасын дейді да фейерверктерді. Жақсы, пиротехниканың иісін сезіп тұрмын дей ма? Қайда бару керек маған сонда? Алға жүремін ба тағы? А, мысық кетіп қалды. Жақсы, алға жүре беремін сонда. И чё? Хоррор бірдеңе бола ма мына ойында? Сонда не істеу керек маған? А, спичка жағу керек па? Спичка жағу керек па? Не істеу керек маған? Қайда бару керек маған? А, міне, жақтым. Жаққанда осының бір ізімен барамын ба или қалай? Түсінбедім. Спичка жағып қойдым ал. Басып батырмын ал. Мына жаққа баратын шығармыз та. Тағы бір спичканы жақтым. Спичканың бәрін бітіріп тастамайын. Керек болып қалмай ма екен бізге бұның бәрі? О, мына қараңыздар. Йо, мына қараңыздар. Сабля тауып алдым. Not yours дейді. Е, маған мейлі, not yours болса да. Алайық таны. Сабля тұр ғой мұнда, сабля. Ә, мен спичка бәрін бітіріп тастадым ғой, достар. Бір спичка қалды тек қана. Қайда бара жатырмын мен? Йо. Қатып қалдым мен, достар. Йо, спичканы жақ, қатып қалдым мен. Жақ. Жақ спичканы. Қатып қаламыз қазір әйтпесе. Спичканы ал. Жақ спичканы. Жағылмай жатыр спичка, прикиньте. Сен қатып жатсың дейді. Мә, от жақ дейді бізге. О, міне, жақтым. А, міне, басып тұрады екен ғой отты. А, басып тұрады екен ғой, басып тұрады екен. А, мында лақтыру керек па? О, міне, от жақтым мен. От жақтым мен, достар. О, базар жоқ, енді осы жерден жылынып ал дей ма бізге? Фейерверктер осы арада болу керек дейді. Олар тапқаннан кейін біздің костер жаққа бар дейді. Аха. Сонда мен оларды дайындап қоямын дейді. Так, достар, жылынып аламыз осы жерде. Енді осы алға жүре береміз па тағы да? Кеттік ал. Мынандай веткілерді жағу керек екен да, сонда, достар, қатып отырсақ. Түсіндім. Басып батырмын ал алға. Басып бара жатырмыз. Мә, біз қайта айналып келдік па? Опа, тағы спичка жинап аламыз. Мә, мына жерде қараңдар, мына жерде спичкалер толып жатыр. Так, жинап аламыз барлығын, достар. Спичкалер бізге керек болады. Мұнда қараңыздар, қаншама спичкалер. Мә, қатып жатырық біз, достар. Йо! Жақ! Жақ, жақ, жақ. Кішкене жылынып алайық мына жерде. Жылынып аламыз тағы да. Мә, қақаған аязда жүр екенбіз ғой сонда бізді. Мына жаққа бара жатырмын. Мұнда не бар? Мұнда тағы спичкалер. Йо, спичкалер базар жоқ, бір шамасы бар екен мұнда. Мына жақпен бардым. Енді бізге мына жаққа бару керек, достар. Мына жақтан келдім бана. Осы жақтарға барайық. Бірде бар ма екен, қазір көреміз ал. Опа, қайда бара жатырмын мен? Йо, тағы да спичкалер толтырып тауып алдым. А, міне ғой фейерверк. Йо, фейерверк тауып алдым, достар. Мә, мен қатып аттым, достар. Қатып жатырмын. Йо, жақ, жақ, жақ. Жақ. О, жақ, жақ, жақ. Жылынып алайық, жылынып алайық, жылынып алайық, жылынып алайық. Тағы спичкалер жинап аламыз. Бізде, қараңыздар, қаншама спичка бар. Назар жоқ. Все, жылынып алдық. Енді бізге қайтан костер жаққа бару керек па? Фейерверктерді ұшыру үшін. It's became too colder дейді. Суықтап бара жатыр дейді. Мәссаған. Йо, мен қатып аттым, достар. Қатып жатырмын мен, қатып жатырмын, қатып жатырмын. Жағамыз. Жылынамыз, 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 жылынамыз. Все, жылындық. Жалғастыра береміз енді. Енді бізге костер жаққа тезірек бару керек, қазір қатып қалмай тұрғанда тағы да. Йо, қараңыздар, кішкене жүрген сайын қатамыз қой біз уже. Бізге базар жоқ, енді біз қатая береміз ба әрбір жүрген сайын? Жақсы, мына жаққа барайық ал. Так, қат бастап жатырмын мен, қат бастап жатырмын. Кеттік ал. Жылынамыз, жылынамыз, жылынамыз. Ә, сұмдық қой мынау, сұмдық, достар. Жаман аяз сияқты ғой, біз Антарктида ма, қай жақта жүрік біз вообще? Йо, қатып отырмын мен страшно. Қайтан жақ. Ей, дұрыстап. Қайтан, қайтан жақ, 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 дұрыстап. Оттардың бәрін жағып, дұрыстап жылынып алдым. Ал жалғастыра береміз, жалғастыра береміз. Фейерверктер менде бар. Қазір фейерверкті жіберетін боламыз. Маған қайтан костер жаққа бару керек. Олар қайда вообще? Алыста сияқты ғой да. Йо, қатып жатырмын мен, достар. Йо, қатып жатырмын мен, достар. Әне, ән тұр ғой. Тоқта, тоқта. Фух. Жалғастырамыз. Жүреміз тағы да кішкене. Енді қатып қалмау керек, достар. Йо, қатып жатырмын мен, достар. Қатып жатырмын мен. Костер жаққа тез. Міне, міне, келдім, келдім. Келдім. Келдім, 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 келдім. Костердің қасына келдім. Мінесің ба сен? Осы жерде жүрсің ба? Иә, алып келдім мен. Салқындап кетті дейді, иә, байқап отырмын салқындап кеткенін. Е, тапқан сияқтысың да дейді фейерверктерді. А, енді қою керек, орнату керек дейді оларды. Давайте орнатайық. Все, енді. Керемет. Так, жағып жібер енді дейді. Жағамыз. Так. Все, фейерверк. Давай. Көреміз ал. Все, бізді құтқара ма адамдар? Мә, жағылмай қалды оны. О, міне, міне, міне. Аспанға ұшты фейерверк. Салют! Салют, керемет. Бізді құтқара ма екен біреулер? Біреулер құтқара ма екен, біреулер көре ма екен бізді? Болды дейді. Енді бізді біреу құтқаратын шығар деген, енді біреу бізді құтқаратын шығар деп ойлаймыз дейді. Яғни соған үміттенеміз. Сенде неше спичка қалды дейді. Мә, менде бір спичка қалды тек. Ай, ё-моё, тағы да табу керек дейді. Жақсы, енді. Ё-моё, не отыр? Бәрі өртеніп отыр. Айналамызда. Түсінбедім. Түсінбедім, не болып жатыр? Дәмін дейді. О, жоқ. Мен ойымша сен отпен... Короче, біз көп от жағып қойдық па, не істедік сонда? Йо, бірақ бір жағынан енді олар бізді точно табады. Мұндайдан кейін үлкен пожар жасап жүрдік қой, достар, орманда біз. Бағанадан бері мен от жақтым ғой, бағана неше түрлі. Содан пожар болып кетті ма орманда? Мәссаған. Мә, достар, осындай қызықты ойын, достар, білмеймін. Бітіп қалды ойын уже. Білмеймін, достар, екінші ойын ондай қатты қызықты болған жоқ. Бана бірінші ойын қызық болған сияқты мен ойымша. Жақсы, мынау да барады. Жақсы, достар, онда осымен сіздермен бірге болған Нұрлан Қалам. Алда тағы да қандай ойындар ойнауға болады, жазыңыздар комментарийға. Және осымен онда сіздермен қоштасам. Давайте, достар, сау болыңыздар.